Оңтүстік Қазақстан облысындағы Ленгір қаласының тұрғындары бөлке наннан таршылық тартып отыр. Мыңдаған адам әлеуметтік нанға қол жеткізе алмай әуре. Ал наубайхананың тірлігі тұралап қалды. Келесі материалымызға назар салыңыздар. Вот она, вот такой должен быть, социальный хлеб. Тоже 2-300 стоит мука, вот такой должен быть. А вот это вот брак, это все. Это вот брак, тоже социальная мука, но такого качества. Әлеуметтік ұнның әуреге салғаны осы. Малға болмаса, адамға азық болмайды. Қазір сөреде осындай 700 бөлкеннан жарамсыз жатыр, дейді кооператив директоры. Елігіндегі 4 дүкеннен күніне 3000 дана әлеуметтік асатасын саудалайтын кәсіпкердің тірлігі тұралап қалды. Тағы 20 000 тоннаға жуық ұн қоймада тау болып үйілген. Сапасыз ағылпаны қажетке жарату мүмкін болмай тұр, дейді кәсіпкер. В Ленгрии мы самый больше продаем хлеб мы. Ленгрде бөлке нанны көбін біз сатамыз, бірақ мынадай сапасыз тауарды саудалауға мен өзімді ұялып отырмын. Оның үстіне жұрт та алмайды. Әлеуметтік нанның құны 35 теңге. Енді бұл бөлкені 20 теңгеден сатып шығынға батқалы отырмын. Күні бүгін емес, бірнеше мәрте қайталанып жатыр аталмыш проблема. Тұрар диірмен компаниясына айттым, бірақ мәселе шешілмеді. Облыс әкімінің орынбасары мен ауыл шаруашылығы басқармасының басшысына хабарлассам, тұтқаны көтермейді. Қазынадан қанша қаржы жұмсалып, сапасыз тауар. Урожай остался под снегом, на севере, да, и поэтому... Бұл мәселе әлеуметтік ұн тартатын диірменді де діңкелетіп тастапты. Олар Қостанайдағы элеватордан әкелінген астықтың сапасыздығына сілтеп отыр. Айтуларынша, алқатта өсірілген бидай кезінде қарасында қалып қойған. Кейіннен соны кептіріп, солтүстіктен оңтүстікке тасымалдап жатыр, дейді диірмен басшысы. Сарыкөлский элеватор. Бізге Сарыкөл элеватор серіктестігінен 2000 тонна астық әкелінді. Келісім бойынша 9200 тонна шикізатқа тапсырыс берілген. Содан ұн тартып, таратып жатқанда жан жақтан сапаға қатысты сын айтыла бастады. Зертханада тексеріп қарасақ, оның желімділігі 20-22%-дан аспайды. Ал талап бойынша кем дегенде 23% болуы шарт. Серіктестік басшылығы астықтың сапасына қатысты сынды ауыл шаруашылық басқармасына жеткізіпті. Ондағылар қазір арнайы комиссия құрып, шикізаттан неге шикілік шыққанын тексеріп жатыр екен. Қостанайдан да элеватордан келді, ол жақтан да бұл жерге келіп, оларды анализін алып кетті қазір. Ояқты да қазір тексеру жұмыстар жүргізіліп отыр. Ал әзірге диірмен өкілдері әлеуметтік ұнның түйткілінен әупірімдеп шығуға әрекеттенген. Тартылған ұнның желімділігін арттыру үшін түрлі қоспа қосып жатыр. Одан қала берді, қоймада қалған өзге сапалы ұнмен араластыруға мәжбүр. Мақсат Жақсыбайұлы, Бахадыр Тәжібаев, Виталий Зайнтенов, СВ Ньюс, Оңтүстік Қазақстан облысынан.